Міне, мынау сенің маған кезінде сыйлыққа беріп кеткен коробкаң. Мынадан кейін точно бәрі есіңе түседі. Сенің бұрынғы заттарың ғой. Міне. Ё-моё! Не мынау? Ей, приставка ғой. Есіңде жоқ па, не? Фаталити, Саб-Зиро, есіңе ештеңе түспеді ма? Ішінде теңге бар ма? Жоқ қой, сол. Блин. Е, давай тогда өзіміз ойнайық. Қалай болсын? Мен сен сүф деп қатырғанда қатасың. Сосын ұрғанда жібисің. Давай. Сүф. Е, Досеке! Ей, болмайды ғой. Қайтып кеттік. Е, Арсен, сүф. Мал екенсің ғой. Досик. Ағай. Темелгені көрсетпей, ар жаққа жүрсеңдерші бір. На, фаталити! А? Есіңе түсті ма бірдеңе? Тым. Қара. Суф. Не бұл? Е, жай ма сенікі? Прикол ғой, баяғыда ойнаған. Есіңде жоқ па? Есімде жоқ бұндай приколдар. Е, приколға жоқсың. Е, памятің жоқ. Қандай-қандай адамсың, е? Альбом қарап отырсың ба? Е, мыналар кімдер? Класстастар ғой. Хромой Баха анау. Анау қисық Муха. Анау соқыр Зау. Гәупек бар ішінде. Қандай-қандай адамдармен оқығанбыз. Ой, бізден басқасы бәрі урод болған ғой. Е, мынау екеуміз ба? Иә? Түріміз қартайып кеткен ба? Е, бірақ осындай түр болса да ше, любой қыз сындыратын ек қой дискотекада. Так. Мынау не нәрсе? Е, е, мынау біздің выпускнойдың видеокассетасы ғой. Мә. А давай класстастарды жинаймыз. Қашан? Бүгін. Бүгін? Бүкіл класстастарын жинап, басын қосамыз. Е, олардың бәрі жан жақта емес па? Ой, сенен басқасының бәрі Түркістанда қалды ғой. Ка, WhatsApp'тағы группаға жазам. Так. Қалайсыңдар, е, қыздар, жігіттер? Түркістанға Арсен келді, класстасымыз. Давай, басымызды қосып, бүгін отырыс ұйымдастырып жіберейік, ә? А че группада мен жоқпын? Ей, шекпас. Группа енді ашылған кезде сен сразу шығып кеткен соң, білесің ба? Мыналардың біреуі де үндемейді ғой. Е, жігіттер, қыздар, счетқа өзім төлеймін, счетқа өзім көтеремін столды. Ә, бәсе, осы керек екен да бұларға да. Давай, жинал. Отырамыз.